Сәлем достар, мен бүгін сіздерге HTML және CSS-ті қолдана отырып, қандай проект жасағанымды көрсететін боламын. Ең алғашқыдан мен сіздерге исханигін көрсетейін. Ол бізде осындай. Бұл бізде гридпен істелген көрініп тұр, өйткені ол жерде 5 карточканы көрсек болады. Так, ең алғашқыдан мен Visual Code'ды аштым, потом HTML және CSS файлдарды аштым. Потом мен доступ HTML аштым, и одан кейін линк арқылы CSS пен HTML-ды байланыстырдым. Одан кейін хиттің ішінде бізде сайт туралы ақпараттар, и одан кейін сразу бодиға көше берейік. Бодида бізде сразу main класты аштық. Body ол бізде көрінетін блок. Main негізгі контент, бір бетте тек бір рет қолданылады. Бірінші бізде testimonial grid. Ол бізде CSS арқылы стилін беру үшін ашылды. Одан кейін бізде сразу article класс. Article ол бізде бөлінген блок, ол алдына толық мәні бар. Одан кейін бізде класс card purple, жалпы стиль және түсі фиолетовый болады. Одан кейін бізде header класс, ол жерде бізде оның астына сразу бізде image srk. Мен image-ді просто интернеттен өзім керек суреттерді, керек адамдардың суреттерін өзім алып алдым и просто ссылкаларын вставить етіп қойдым. Одан кейін бізде параграф класс, бұл жерде біз кішкене тексттерді қоя аламыз. И сөйтіп 2 параграф бердім, и оларға да класс бердім. Келесі бізде, так, мен осылай бүкіл карточкалар істеп шықтым. Бізде 5 карточка болды, сол үшін мен 5 рет жасадым осыны. Так, бізде CSS body'дан басталады. Body'да ең бірінші бізде font family. Мен font family'ге осындай шрифттерді бердім. Если мысалы бізде барлығы болмағанда, то CSS уже автоматически наусан шрифтті өзі қоя салатын еді. И екінші бізде background color. Backgroundқа мен просто апақ түс қойып қойдым. Одан кейін display flex. Display flex бізде бетті flex контейнерге айналдырады. Бұл бізге орталыққа орналастыруға көмектеседі. Екінші бізде justify content. Центр контентті горизонталь бойынша ортасына қояды. Одан кейін бізде align items. Центр контентті вертикаль бойынша ортасына қояды. И одан кейін бізде min height. Мен оны где-то 100-ге қойдым. Одан кейін margin 0. Margin 0 браузердің әдепкі сыртқы отступтарын жояды. И одан кейін padding 20. Padding бізде ол элементтің ішіндегі отступ. Мен оны 20-ға қойдым. Екінші менде осы точка арқылы мен ана жақта тұрған div классқа мысалы ат бердік қой, и мен точка арқылы сол дивкаларды өзгерте аламын CSS-дің ішінде. И display, бірінші бізде display grid. И display grid бізде контейнерде grid жүйесіне айналдырады. Бұл карточкаларды торға орналастыруға арналған. Екінші бізде gap 25. Gap дегеніміз ол элементтер арасындағы отступтар. Кеңістік деп те айтсақ болады. Одан кейін бізде max width. Мен оны 1100 pixқа қойдым. Grid максималды әні 1100 pix болады. Экран үлкен болса да көбеймейді. Одан кейін бізде green template columns. Repeat 4 4 баған, әрқайсысы бірдей өнімен 1 F. Одан кейін бізде grid template areas. Карточкаларды grid ішінде нақты орындарға орналастырады. Одан кейін бізде cart деген дивка. Бұл жерде бағанағы айтқандай padding. Ол бізде элементтің ішіндегі отступ. Одан кейін border radius. Border ол мысалы 4 бұрыш беретін болсақ, если оған border радиусын үлкейткен сайын, ол бізде домалақтана беретін болады бұрыштары. Box shadow деген ол тень, поэтому box shadow арқылы біз бір элементтің артына бір слегка тень бере аламыз. Одан кейін бізде
Position relative ол псевдоэлементтерді осы карточкаға қайта орналастыру үшін. Overflow hidden ол бізде барлық артық контент, тырнақша, көлеңке дегендерді алып тастайды. Одан кейін мен осылай бағана ашқан дивкаларыма әрқайсысына сурет беріп шығамын. Цвет беріп шығамын. Ол бізде әрқайсында әрқандай исходникте көрінгендей. И одан кейін бізде екі кішкентай дивкалар тұр. Кей карточкалар кіші или биік болады, сол үшін мен осы екеуін қойдым. Одан кейін бізде display flex. Display flex ол аватар мен мәтінді бір қатарға қояды. И алайда айтымыз бағана айтқандай, и margin bottom. Margin ол бағана padding бізде элементтің ішіне көрсетіп болса, то margin бізде ол элементтің сыртында көрсетіп болып саналады. Bottom деген и астына дегенді білдіреді. И margin bottom ол түсінікті деп ойлаймын. И одан кейін бізде мынау обычный ширина и высота, и бағанағы border radius, и просто border. Border ол бізде бір затқа граница бар емес пе, рамка деген, и біз border арқылы сол рамка қоя аламыз. И margin right просто элементтің сыртын оңға қарай бұру. Мыналардың бүкілі түсінікті деп ойлаймын. Opacity ол бізде көрінуі, там прозрачность. Одан кейін бізде lit деген дивка бар. Бұл жерде просто font size и font weight. Font size'дің сайзы, өлшемі. И margin bottom, position relative, the index. The index дегеніміз ол псевдоэлементтен жоғары тұруы. И бізде соңғы дивкалар. Бұл жерде біз font size қайтадан және line height және opacity. И dark текстке мен просто color бере салдым и все. И бізде ең соңында content. Бұл жерде біз просто before карточкаларынан бұрын қосылады, мысалы. Одан кейін үлкен тырнақша декоратив мөлдір. И жақта тағы top 0, right 66, font size и color берілген, және font family қостық. Менің енді соңғы проекттің түрі осылай болып көрініп тұр. Қазір браузерде ашатын боламын. Көріп тұрғанымыздай бұл менің проекттің соңы. Мен осындай проектті істеп шығардым. Бұл жерде мен ойымша исходникпен бірде-бір болып тұр.